Бельгияның Антверпен қаласында террористік әрекетке қатысы бар деген күдікпен 46 адамға қатысты сот процесі өтіп жатыр. Осыған орай қалада қауіпсіздік шаралары барынша күшейтілген. Сотталып жатқандар жастарды Сириядағы жихадшылардың қатарына қосылуға үгіттеп, аттандыратын ірі лаңкестік ұйымның мүшелері болуы мүмкін. Бірақ сот алдында 46 адамның 8-і ғана жауап беріп жатыр. Ал сырттай айыпталып отырғандар Сирияда соғысып жүрген болуы керек. Оларды 5 жылдан 20 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы күтіп тұр. Соңғы мәліметтерге сай, Сириядағы жихадшылар жағында Бельгияның 300-400-дей азаматы соғысып жатыр.